Өзгеде ақпараттар елімізде көлік ұрлығы өршіп тұр. 2018 жылдан бастап 5100-ден астам автокөлік жоғалған. Оның тек 1900-ы табылып, иелеріне қайтарылды. Өзгесі әлі іздестірілуде. Бұл проблеманы мәжіліс депутаттары да көтеріп, үкіметке сауал жолдаған. Олардың пайымынша көлікті қайта тіркеу ережесіне өзгерістер енгізу керек. Оңғар Алпысбайұлы тарқатады. 2018 жылдан бастап Қазақстанда қайта тіркелетін көліктердің шанақ нөмірі тексерілмейді. Парламент депутаты келтірген статистикаға сүйенсек, осы кезден бастап жоғалған көліктерді табу көрсеткіші күрт төмендеп кеткен. 2018 жылы 1900 көліктің 1000-ы, 2019 жылы 1500 көліктің 700-ге жуығы, ал биыл 8 айда жоғалған 1700 көліктің 238-і ғана табылған. Мұндай көрсеткіш себептері 2018 жылдан бастап автокөлік құралдарын екінші реттік есепке алу немесе есептен шығару шешу кезінде автокөліктің шанағы мен қозғалыстарының нөмірлерін белгілерін визуалды тексеруді жүргізуді алып тастау болып отыр деп санаймыз. Яғни кәнігі қылмыскерлер тозған жөндеуге келмейтін немесе өртеніп кеткен көліктердің мемлекеттік нөмірін ұрланған көлікке тағып, техникалық құжатын пайдаланып жүре береді. Ал Ішкі істер министрлігінің берген сандары мүлдем басқа. Олардың айтқаны депутаттардың дерегіне кереғар. Соңғы 5 жылда көлік ұрлығының тіркеу деректері 21%-ға азайғандығы және оның ашылуы 12%-ға жақсарғандығы көрсетілуде. Сонымен қатар айдап әкетуде 36%-ға төмендеген, оның ашылуы 8%-ға жақсарған. Шанақ нөмірін тексеруді алып тастау мемлекеттік қызметті электронды ұсыну үшін жасалған. Яғни электронды үкімет порталы арқылы үйде отырып автокөлігіңізді есептен шығару немесе қайта тіркеуге болады. Дегенмен бұл көліктің шанақ нөмірі мүлде тексерілмейді дегенді білдірмейді. Ішкі істер органдарының қызметкерлері көше жол тораптарында жол жүрісін қадағалау кезінде, егер де автокөліктің жол жүрісі қағидаларын бұзғандығы жөнінде автокөлікті анықтаған кезде, ол нөмірлік белгілерді тексеруге құқығы бар. Егер де тексеру барысында сәйкессіздік байқалатын болса, яғни техникалық құжат пен автокөліктің нөмірлік белгілерінің сәйкес келмеуі анықталған жағдайда тиісті шаралар қабылданады. Іздеуде жүрген көліктермен ұқсас маркалы машиналарда көшеде тоқтатылып, шанақ нөмірі тексерілуі мүмкін. Ал оны заңсыз өзгерткендер қылмыстық жазаға тартылады. Мәжіліс депутаттары осындай қиындықтардың алдын алу үшін қайта тіркеу кезінде шанақ нөмірін тексеруді бастау керек деп отыр. Оңғар Алпысбайұлы, Бауыржан Бірлібаев, ұлттық арна.